Алдағы аптада Арыс қаласының әрбір тұрғынына 100 000 теңгеден беріле бастайды. Еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін тиесілі қаржы 44 781 адамның қолына тиеді. Ол үшін арыстықтарға ешқандай құжат жинап, әкімдіктің табалдырығын тоздырудың қажеті жоқ. Әрбір отбасы мүшесі анықталып, тиісті қаражатты есептеліп қойылған. Әріптесім Қамбар Бекенов тікелей эфирде сөз сабақтайды. Қамбар, қайырлы таң. Төлемдер балаларға қалай жүргізіледі? Қайырлы таң, Марал. Арыстық өрендердің ақшасы ата-анасының есепшотына аударылады. Ал зейнеткерлер мен атаулы әлеуметтік көмек алатын тұрғындар болса, әдеттегідей пошта бөлімдеріне барып алуларына болады. Арыстықтарды қолдауға 4,5 миллиард теңгеде жұмсалады. Көмекке қол жеткізгеннің бірі Нағима Әбдіхалықова, жеткізетіннің бірі. 20 жыл әскери бөлімде қызмет еткен ол қазір баспанасыз қалды. Қос ұлы, келіні және 6 немересімен мектепті паналап жүр. Мемлекет тарапынан берілетін көмек тез аяққа тұрып, мамыржай тірлік бастап кетуге сеп болатынын айтады. Жарылыс кезінде жан жаққа бытырай қашқан мыңдаған арыстықтар шарасыз күйде қалды, бірақ ел халықтың қамқорлығы арқасында ауыртпалықты көтере білдік, дейді Нағима. Халыққа, елге рахмет, мен көп өз атымнан, отанымыздың атымыздан, Арыс қаласының атынан көп-көп алғысымды айтамын. Халыққа қарапайым, қызметкерлерге, елдерге рахмет. Бізді тамақпен, киіммен қамтамасыз етіп атыр. Баспанасыз қалдық, ояғымызда қамтамасыз етіп атыр. Мен өзімнің екі ұлым бар, екі ұлымның да баспанасы етіп отыр. Бірақ соны бір айдың ретінде қалпына келтіріп береміз деп отыр. Алдағы күндері арыстық 2000-дай зейнеткер ардагерлер үйлеріне және 140 мүмкіндік шектеулі жан оңалту орталықтарына жіберілетін болады. Әзірге мендегі айтарым осы, Марал. Арыс тұрғындарына қатысты соңғы ақпаратпен бөліскен әріптесім Қамбар Бекенов, жалғастырамыз.